Ал Атыраудағы теңізшевройл компаниясында күртке күйіп қалған жұмысшылардың жағдайы әлі де ауыр. Дәрігерлер жансақтау бөліміне түскен үш жұмысшыны палатаға ауыстырғанымен денсаулықтарының оңалмағанын айтады. Өйткені зардап шеккендердің аяқтары қатты күйген екен. Теңізшевройл және оның мердігері Темірәлі компаниясында оператор болып қызмет ететін 23, 26 және 43 жастағы азаматтар ыстық күртке қараңғы болғаннан кейін түсіп кеткендерін айтып отыр. Шоның операторында фонарик бар, бұл фонарик кішкентай. Фонарикпен қай жерде қарайсыз? Негізі айнасын освещение болу керек. Бірақ освещение көбі деген жанбай тұр. Ол түн құрғанда қай жер жұмыс істейсің? Ол сен апалық күні көтеріп жүргенде қай жер тұрсын білмейсің. Ол күн қанша ай жарық болғанда да алдындағы жолды көресің. Көп қай жер қатып, қай жер қатпай жатқанын білмейсің. Ол иә, оқиға жұмысшылар түнгі ауысымға түскен кезде болған. Бір күн бұрын құйылған күкіртті жинауға кіріскен азаматтар кенеттен қатып үлгермеген күкіртке батып кетіпті. Бір біріне көмектескен жұмысшылар әрең аман қалғандарын айтады. Олар жұмыс аумағында жарықтың төмен болғанын ашулы. Әйтпесе тереңдігі 1,5 метрлік күкіртке батуымыз мүмкін емес дейді. Жұмысшылардың екеуі Атырау қаласының тұрғыны, біреуі Шымкент қаласының тумасы. Зардап шеккендер кеше облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер олардың денелерінің 30% күйік шалғанын айтып отыр. Әсіресе азаматтардың аяқтары қатты күйіп қалған. Енді үшеуінде, конечно, жағдайлары біраз ауыр деп айтуға болады. Соған байланысты біздер бөлімшелер келгеннен кейін реанимация бөлімшесіне салдық. Күйген көлемдері үшеуінде 20-30% айналасында. 30% айналысында 3A%. Енді қазір жағдайлары бір қалыпты ауыр.